саламатсыздар ма балалар қазақ тіл сабағын бастаймыз суретке жалғау жалға, -жалға әдісі бойынша суреттерге берілген жалғауларды жалғайық дәрігер дәрігерді суретші суретшіні құрылысшы құрылысшыны аспаз аспазды сызғыш сызғышты теледидар теледидарды жарайсыңдар балалар бұл қай септік жалғаулары екенін анықтау үшін шифрограмманы шешейік шифр бұл құпия жазуға арналған жиынтық біздің парақшамызда шифрланған сөздер бар кілт көмегімен осы сөздерді ашыңдар табыс септік деген сөз шықты жарайсыңдар балалар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табыс септігі табыс септік бейне таспасын көрейік табыс табу кімді табу нені табу нені кімді деген сұрақтарда Н және д деген жалғаулар бар табыс септігінің жалғаулары ны ні д д т т ендеше осы тақырыпқа байланысты тапсырмалар орындаймыз елу төртінші жаттығуды орындайық берілген сөздерге табыс септігінің жалғауын жалғап жазу Қос, су күн өсімдік табыс септігін жалғадық сонда құсты суды күнді өсімдікті деген сөздер шықты табыс септігіндегі сөздердің қай сөздермен байланысып тұрғанын сызбаны пайдаланып пікіріңді дәлелде бұл табыс септігіндегі сөз өйткені ол кімді нені деген сұраққа жауап беріп тұр және сөйлемде тұрлаусыз мүше болып тұр енді талдаудан қорытынды шығарайық табыс септіктің сұрақтары кімді нені табыс септіктің жалғаулары на, н д да, д та, ті. табыс септіктегі сөздер етістіктен болған мүшелермен байланысады сөйлемде тұрлаусы мүшенің қызметін атқарады табыс септік жалғаулары сөз мағынасын өзгертпейді тек сөз бен сөзді байланыстырып тұрады келесі төрт суреттен бір сөз ойыны суреттен сөз құра сөзді қатыстырып сөйлем ойластыр бала әкесі баласын құшақтады тіс тісті үнемі тазалап тұру керек жол жолды қар басып қалған екен кітап кітапты төсекте жатып оқуға болмайды жақсы тамаша балалар керемет жұмыс болды енді семантикалық карта арқылы септік жалғауларын ажыратайық жарайсыңдар балалар бүгінгі сабақта қандай тақырыппен таныстық табыс септігі қандай сұраққа жауап береді табыс септігінің қандай жалғаулары бар сөйлемде қандай мүшенің қызметін атқарады ауа райы әдісі арқылы сабақта алған әсерлеріңді хабарлама түрінде жазып жіберіңдер күн мен үшін түсінікті ала бұлтты мен үшін аздап түсініксіздеу бұлт мен үшін түсініксіздеу болды үйге тапсырма елу бесінші жаттығу мақал мәтелді оқып табыс септігіндегі сөздерді жазу табыс септігіндегі сөз сөйлемнің қай мүшесі болып тұрғанын анықтау сабақ аяқталды сау болыңыздар